Жетішек жұқпалары дегеніміз не? Жетішек жұқпалары – бұл жеті жұқпалы аурулар тобы. Жұқтыру жолы – лас қол, жуылмаған азық түлік, лас тұрмыстық заттар, қайнатылмаған және бөтелкеленбеген су арқылы. Ішек жұқпасы ауруының белгілері – температураның жоғарлауы, әлсіздік, тәбеттің болмауы, іштің ауруы, құсу, диарея және ағзаның сусыздануы мен улануы. Жеті ішек жұқпаларының алдын алу үшін жеке бас гигиенасының қарапайым ережелерін сақтау қажет. Асты дайындау және жеу алдында, сондай-ақ дәретханадан кейін қолды сабынмен жуу, көкөністер мен жемістерді қолданар алдында мұқият жуу, тек қайнатылған немесе бөтелкедегі суды ішу, асты дайындау кезінде өнімдерді термиялық өңдеуден өткізу. Ішек жұқпаларының белгілері пайда болған жағдайда өзін өзі емдеумен айналыспаңыз. Міндетті түрде дәрігерге хабарласу қажет.